Үндістанның шығысындағы Бунду елді мекені жабайы пілдер шабуылына ұшырады. Салдарынан екі адам қаза тауып, ондаған жараланған. Бұдан бөлек алып жануарлар бірнеше үйді қиратып, тұрғындар арасында байбалам басталды. Жергілікті жұрттың айтуынша аймақта мұндай оқиғалар жиі болып тұрады. Халық билікті талай рет шара қолдануға үндесе де, шенеуніктер әрекет етуге асығар емес. Ал ғалымдардың мәлімдеуінше, соңғы кездері азық жетіспегендіктен пілдер ауылдарды шабуылдай бастаған болуы керек.